Оранның бәрі бәрі бар. Неге қоймадық? Қай жер қоймадық? Мына халық барған жерін тексерткен жерін бәріне платный болды біздікі. Содан ертең босанады деген күні апарған кезде тіркеу сол. Қанша болды? Осы жылы ма? Міне бір ай, ертең бір ай болады. Бұл азамат бір жыл бұрын аспанасты елінен көшіп келген. Жүкті болған зайыбын ай күні жетіп босанғанға дейін ешқандай емхана қабылдамапты. Заң бойынша тегін жүргізілетін медициналық тексерулерге алыстан келген ағайын ақы төлейді екен. Мұндай хабарды естіген жауаптылар емханаға тіркелу мен қаралу тегін болады деп уәдесін берді. Ауданда пропискаңыз болса, пожалуйста, Абостандық ауданына барып, любой жаңа емханасына тіркелуіңізге болады. Сонымен қатар қазақ елінің азаматы болуы да қиындық тудырған. Азаматтық алудағы үнемі өзгеретін талапты бірі білсе, бірі білмейді ал. Мысалға, биылға дейін сотталмаған туралы анықтама болмаған. Жыл басында бекітілген анықтаманы Қытайдан алдырту қиындық тудырып отыр. Қазіргі уақытта Қазақстан азаматы болу үшін бір бума құжат тапсыру керек. Қазақстан азаматтығына өту үшін олардың тұрақты тіркеуі болу керек, қолдарында ықтияр қаты. Екіншіден олардың тізімдері бойынша бір жинайтын куәліктері өтініш сауалнама толтырады. Жеке куәліктерін жаңа паспорттарының нотариалдық куәландырған көшірмелері. Содан кейін неден өзіміздің жаңа халық көрсету орталығынан мекен жай анықтамасы мен сотталмағандығы туралы анықтама. Оған қоса жеке кәсіпкерлікпен айналысатындардың бірі мемлекеттік бағдарлама аясындағы субсидия қажет екендіктерін айтса, екіншісі жалға шаруашылық жер керек екендігін жеткізді. Жол көрсетсе, шағын және орта кәсіпті дамытуға дайынбыз дейді жиналған жұрт. Мен үкіметтен ешқандай субсидия көмек қажет етпеймін. Мен 15-20 адамға жұмыс беруім мүмкін. Ертең күні осы тема жақсы болса, сіздерден өтінеріміз бізге жер бола ма, болмай ма? Арендаға болса да болады. Алматыда соңғы 4 жылдан бері оралмандардың әлеуметтік бейінделі орталығы жобасы аясында осындай ашық алаң ұйымдастырылып келеді. Мұнда жиналған жұртқа барлық сала өкілдері қажетінше кеңес беріп, көмек көрсетеді. Тіптен өзге елден келген қандастарды бейінде орталықтары да жұмыс істейді. Қытайдан келген азаматтар кирилл жазуды білмейді, орыс тілін білмейді, сол қазақ орыс курстары бар. Соларды өткіземіз курстарға, одан басқа жаңағы тікелей желі телефон жұмыс істейді. Олар жаңа барған жерлерінде бір жағдайлар болып жатса, қиындықтар кездесіп жатса, біз көмектесіп сол проблемаларын шешуге көмектесеміз. Қазір Алатау ауданы бойынша 320 қандас тіркелген. Жыл басынан бері 42 адам қазақ елінің азаматтығына өтініш беріпті. Көші-қон полициясы өкілдерінің айтуынша, азаматтық мәселесі 3 ай мерзімде шешіледі. Аршын Кемелжан, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.